Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Біздің кезекті обзорымызда осындай Toyota Corolla 2022 жылғы LE комплектациясында. Бағасы 15.500 доллар. Теңгемен где-то 7 миллион ғой. Бұның Carfax-ы. 2 ай 22 жыл. Кіріп көріп кетсеңіздер болады. Made in Japan дейді. Механическая регулировка сидений, тканевый материал сиденья, мультируль, голосовой помощник, аудиоконтроль, датчик удержания полосы, наверное, ротор бар екен, адаптивный круиз-контроль. Пробегі бұл көліктің 10.281 екен миль пробегі. Мультимедиасы, коробка, объемы 1.8 бұл көліктің, электрический ручной тормоз, автохолд. Осындай Corolla бар, кілтпен оталады екен, еш старты жоқ. Көлік қызықтырып жатса жазыңыздар. Көлікті тексеріп, сіздерге бүкіл отчеттарын жіберіп отыратын боламыз. 15.500 доллар деді, енді алам десеңіздер тағы саудаласып береміз, бағасын түсіріп. Бізге жазыңыздар. Осындай көліктерді алуға көмектесеміз сіздерге.